Қазыр кімге дариді? Олыстың олы күні мен қыдырата есімі қатар аталатыны белгілі. Наурыздың 21-нен 22-сі қараған түні ұйықтамай, қыдыратаны күту дәстүрін бала күнімізден естіместік. Қырықтың бірі қыдыр. Бақ қарап, қыдырдарысын деген тәрізді сөздерде құлағымызға жат емес. Осындағы қыдыр кім? Ол тарихта кім болған? Қыдыр мен қызыр бір адам ба? Осы сұраққа жауап іздеп көрсек. Ғұлама. Әуле Бекасыл Биболатұлының Зигзалатты кітабында Қыдыр атаның есімі аталған. Мәшһүр Жүсіптің қалың қарағаштың бел ортасында адам құшағы зорға жететін діңгекке қолын тіреп ұзын бойлы ақсақал тұр. Киген киім үлгісі хиссаларда айтылған адам ба дерсіз? Жақындап барып зерлеп сәлем бердік. Бізге ұсынған қолында буын болмады. Ғақылын айтып шығарып салды. Уә бірадар, қасыңдағы пайғамбардың үмметіне айт. Артына қарамасын дегенін естідім. Бойым дел сал болып, денемнің қызуы көтеріліп келеді дегендегі көріп сәлемдескен адамы қызыр, яғни қыдыр ата еді. Оның басқаларға көрінбей, қалың қарағаштың арасында тек Бекасыл әулие мен Мәшһүр Жүсіпке ғана көрінгені және оң қолының буыны болмағандығы одан соң қасыңдағы пайғамбардың үмметіне айт. Артына қарамасын дегені осы сөзінен ақ Мәшһүр Жүсіптің денесінің қызуы көтеріліп кеткендігі. Ол кісінің расында да Хызыр болғандығын дәлелдейді және Мәшһүр Жүсіптің Хызырмен, яғни Қыдыр атамен амандасып сөйлескені оған қыдырдарған болып табылады. Бұл оның үлкен дәрежелерге жетіп, Мәшһүр Жүсіп атанғанына да себеп болуы ғажап емес делінген кітапта. Демек, Қыдыр ата деп жүргеніміз қазақ түсінігіндегі аңыз әпсана кейіпкер ғана емес, шынымен де өмірде болған ба? Ендеше ол қай уақыттарда ғұмыр кешкен? Бұл сауалдарымызға философия ғылымдарының кандидаты, дінтанушы Кеңшілік Тышқанұлы былай деп жауап берді. Рухани әлемде әртүрлі деңгейлер болады. Исламның ләдін, яғни ғайып іліміне ие болған адамдар арасында Алланың ерекше ықыласына бөленген құлдарына басқаша мәртебе беріліп қоятындығы айтылады. Яғни өмірдің сатылары біз білетін өмір мен өлімнен ғана тұрмайды. Періштелердің өмірі, шындардың өмірі, пайғамбарлардың өмірі, әулиелердің өмірі бір деңгейде емес. Тура сол сияқты әулиелердің мәртебелері де оларға берілген өмір мәртебелеріне қарай өзгеріп отырады. Сол мәртебеге байланысты материалдық қажеттілікке мұқтаждықты сезінеді немесе сезінбейді. Сондықтан да Қызыр атаны мәңгілік өмірге ие болған пайғамбар немесе әулие ретінде сипаттайды. Қызыр сөзі жасыл деген мағына беретіндігі себепті Қызыр атаның отырған жері жап-жасыл болады деген түсінік қалыптасқан. Қызыр ата мен Қыдыр ата бір ме? Араб тілінде дзот деген әріп бар. Бұл д мен з әріптерінің қосындысы іспеттес оқылады. Қазақтар көбінесе зға жақын оқса, басқа халықтар дға жақын оқиды. Мысалы Фатиха сүресіндегі уәлә зәлин немесе уәлә дәлин деген сияқты. Сондықтан екі атауды да қате деуге болмайды. Қызыр ата туралы қасиетті Құран кәрімде не жазылған? Құранның Кәхф сүресінде Мұса пайғамбармен бірге жолға шыққан өзіне ілім берілген адам ретінде сипатталатын тұлғаны Қызыр пайғамбар болған деген түсінік бар. Ал Қадір түніне Қызыр атаның қатысы бар ма? Қадір түні мен Қызыр атаның байланысы жоқ. Ол Құрандағы Қадір сүресіне байланысты аталған. Біз Құранды Қадір түні түсірдік деп басталады ғой. Сондықтан ол түн қасиетті түндердің бірі ретінде Құранда ашық айтылады. Қызыр атаның бұл күнде өлі не тірі екендігіне қатысты әртүрлі пікір бар. Бұған не айтасыз? Жаңа айтқанымыздай, Қызыр ата мәңгілік өмір сүреді. Тек өмір мәртебесі біздікінен басқаша. Жалпы, ислам сенімі бойынша адам өлмейді ғой. Тек басқа өмірге өтеді. Ал Қызыр атаға Аллах тағала осы өмірге араласа беретін ерекше мәртебе беріп қойған деген түсінік бар. Ол тамаққа, киімге мұқтаж емес. Алланың ізгі құлдарына көрініп, оларға рухани қолдау жасайды. Өзіне қызырдарған адам рухани тұрғыдан мәртебесі бар деп саналады. Себебі өзіне жолыққан адамның қызыр екендігін білу үшін де рухани кемелділік қажет болады. Бекасыл Биболатұлының Зигзал кітабында Мәшһүр Жүсіп пен Бекасыл әулиенің Қызыр атаны көргені жайлы жазылады. Расымен де адамдардың оны көруі мүмкін бе? Иә, әулиелердің Қызыр атаны көруі онымен дастархандас сапарлас болуы таңсық дүние емес. Себебі рухани мәртебесі көтерілген әулиелер Қызыр пайғамбардың рухани өмір мәртебесіне жақындағандықтан онымен жолығуы әбден мүмкін дүние. Қазақта қызыр қолдасын, бақ қарап, қыдыр дарысын деген сөз бар. Қызыр атаны қолдайтындар жөнінде дінде не айтылады? Қазақта әулиелердің қолдауына қатысты баталар көп. Жаңа айтқанымыздай, бақ қонып, қызырдарған адам берекеге ие болып, көгеріп, көктей береді деген сенім бар.
Тек адам баласының өзі рухани тұрғыдан кемелділікке талпыну керек. Ғайыптан қазір келіп қолдай салатта өмір керемет болады деп сену дұрыс емес. Оның үстіне материалдық игілікке жету үшін де қазір атаны қолдану орынсыз дүние. Ол рухани тұлға, Алланың досы, әулиесі. Сондықтан Алланы танып, ізгілікке, рухани тазалыққа бет бұрған. Жан дүниесін тазартқан адамдар қазір атаны іздей бермейді. Ал қызыр дарып жатқанда, тек Аллаға деген шүкіршілік артпақ, яғни қызыр атаның дару үшін соған рухани түрде лайық болу керек. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.